Қытай ұлттық валютасын девальвациялауды жаңа ғана қолға алған кезде сарапшылар оның салдары әсіресе Бразилия үшін ауыр соғатынын айтқан еді. Мамандар айтқаны келді дейді Bloomberg агенттігі. Standard & Poor's елдің рейтингін төмендетті. Рейтингтің төмендейтіні алдын ала белгілі болғанымен көрсеткіштің дәл бұлайша құлдырауы нарық ойыншыларын есеңгіретті. Баяғыдан бері толассыз төмендеп келе жатқан Бразилия валютасы тағы 2%-ға төмендеді. Нәтижесінде ақш доллары мен Бразилия реалы бағамы 3,19-дың ожақ-бұжағы. Бразилия экономикасы ұзақ жылдар бойына Қытаймен тығыз байланысты болды. Бүгінде аспан асты елінде юань девальвациясы орын алғанда Бразилия санкцияларсыз-ақ нарыққа қатысудан қалатын түрі бар, деп жазады Bloomberg. Мақала авторлары Бразилия бюджет дефицитін қалай шешпек, қаржыны қайдан алмақ, тығырықтан қалай шығады, деп сауал тастайды. Мәселе шаш етектен. Ел экономикасы 10 жылдықтағы ең күшті стагфляцияны бастан кешуде, артынша рецессия жариялады. Бюджеттік көрсеткіштер жоспарланғаннан әлдеқайда нашар. Рейтингтің төмендеуі ел қаржы нарығын одан бекер тұрақсыздыққа әкеп соғады. Онсыз да соңғы көрсеткіштерге сай Бразилия дамушы елдер ішіндегі ең әлсіз экономикалы мемлекет. АҚШ президенті Барак Обама елді кем дегенде 10 мың сириялық босқынды қабылдауға дайын болуға шақырды. Соңғы 4 жыл ішінде қанды толассыз жүрген қақтығыстар кесірінен Сирияның 1500 азаматы АҚШ-қа қоныс аударған. Еуропа болса соңғы айларда мигранттардың бұрын соңды болмаған ағынымен бетпе-бет келді. Бүгіннің өзінде Германия 450 мың босқынды паналатты. Жыл аяғына дейін олардың саны 800 мыңға жетеді. Америка сенаторлары үстіміздегі жылдың мамырында АҚШ президентінен 65 мың сириялыққа қоныс аударуға рұқсат беруін сұрады. Ақ үй баспасөз хатшысы Джош Эрнсттің ойы келесідей. АҚШ тарапынан миллиондаған сириялық босқындарды көшіріп алудан гөрі гуманитарлық және қаржылық көмек беру ең тиімді шара. Ол АҚШтың халықаралық гуманитарлық ұйымдарға 4 миллиард доллар қаржы бөлгенін атап өтті. Хатшы сөзінше АҚШтың мигранттарды қабылдау туралы шешім қабылдауы мемлекеттің шиеленістер аумағындағы адамдарға қол ұшын беру туралы міндеттемені орындап жатқанының белгісі. Енді АҚШ конгресі бұл 10 мың сириялық бейбақты қабылдаудың қаржылық шығынын шешуі тиіс деп аяқталады мақала. Toyota Motor көлік құрастырушы корпорациясы 11 қыркүйек күні 3 зауытының қызметін тоқтатты. Себеп – толассыз жауын шашын салдарынан орын алған топан су, деп хабарлайды Reuters. Төтенше жағдай енгізілген Мияги префектурасында орналасқан 2 зауыт пен көршілес Ивата префектурасындағы тағы бір зауыт табиғи апаттан зардап шекпеді, дейді компания өкілі. Сибуэгава өзеніндегі бөгет жарылып, Мияги префектурасындағы Осакиді су басты. Алдын ала мәліметтерге сәйкес қауіпті аумақтан 1000-ға тарта адам эвакуацияланып үлгермеген. Тағы 700-ге тарта адам үрмелі қайықтар көмегімен құтқарылды. Киногава өзенінің тасуы кесірінен Зөсө қаласының 25 тұрғыны іс-түссіз жоғалған. Су астында қалған аумақ 32 шаршы шақырым. 7000-нан астам тұрғын үйді су шайды. Этау тропикалық дауыл әкелген толассыз жауын Жапонияның шығыс бөлігіндегі су тасқынына әкелді. Төтенше жағдай сондай-ақ Тотиги және Ибраки префектураларында да жарияланған. Эвакуациялану туралы үндеуді 1 миллионға тарта адам алды. Бүгінгі таңдағы ақпаратқа сәйкес аймақ тұрғындарынан бір адам қаза болып, 28-і жарақат алды. Жалпы бағасы 350 мың доллар болатын америкалық суретші Энди Уорхолдың 9 картинасы Лос-Анджелесте қолды болды. Лос-Анджелес Таймс хабарлауынша, қылмыскерлер суреттерді жалған нұсқаға жасырын алмастырған. Жергілікті полиция дерегінше, ерекше техникада салынған суреттер соңғы 3 жыл ішінде ұрланған. Картина иелері екі суреттің жақтауын ауыстырмақ болып, арнайы шеберханаға әкелгенде ғана олардың жалған екендігін біледі. Шеберхана иесі Уорхолдың қолтаңбасы жоқтығын және айқындық байқалмайтынан қарады. Ұрланған картиналардың алтауы 20-шы ғасырдағы 10 танымал еврей сериясынан. 1980-ші жылдары салынған Луис Брандейс, Мартин Бубер, Джордж Гершвин, Сара Бернар, Гертруда Стайн мен Зигмунд Фрейдтің бейнеленген суреттері қолды болды. Ұрланғандардың қалғаны 1983-ші жылы салынған жоғалып бара жатқан түрлер сериясына енген жолбарыс, бүркіт пен қойдың суреттері. Қолда бар деректер, бұл картиналардың біреуі 2011 жылдың қазанында Бонхемс бассаудасында сатылғанын меңзейді. Полиция саудаға шығарылған сатушыға қатысты мәліметтерді анықтаса, ұрыларға шығамыз деп үміттеніп отыр.